Саламатсыздар ма? 5 қаңтарда мемлекеттік Егемен Қазақстан газетінде Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласы жарық көрді. Ол мақалада аумақтық тұтастығымызға күмән келтіріп, тату көршілік қатынастарға сынаға қыс келетін кейбір шетел азаматтарының арандатушылық іс-әрекеттеріне ресми және қоғамдық деңгейде тойтарыс бере отырып, ағартушылық жұмыстарын ұстамдылықпен жүргізген жөн. Біз ұлттық мүддені аспен де таспен де қорғауға дайын болуымыз қажеттігін тағы да баса айтқым келеді деп жазады. Желтоқсан басында Ресей мемлекеттік думасының 2 депутаты Қазақстанға қазіргі жерін Ресей сыйлаған деп мәлімдеген еді. Желі қолданушылары ақыр президент позициясын білдірді. Осы сөзді көп күттім ғой деп жазады. Қарағандылық белсенді Айтқожа Фазыл Тоқаевтың депутаттар сөзіне бір ай кешігіп жауап бергенін, Ресей Путин мемлекеттік дума деп айта алмай тұспалдап сөйлегенін сынады. Саясаттану шай достарым, тек сынап мінеп қана қоймай, қайткен күнде де дұрыстағамыз, дұрыс жолға түсеміз деген байыпты ақылды сараптама жасауға тырысайық. Бос айғайды аттан азайтсақ, айғай көп ортада эмоция басым болады. Президент соның жалғыз үлгісін көрсеткен сияқты деп жазады. Данияр Есин Тоқаев мақаласында жер туралы алып қашпа сөздерге нақты жауап берілді. Бұл мемлекет көзқарасы, бұл ақиқат, тек осы жердің бізге тиесілі екенін анық іспен көрсете алсақ екен дейді. Тоқаев мақаласында қазақтың жері ешбір шетелдіктің меншігіне берілмейді, ешқашан сатылмайды деп жазады. Саясаткер журналист Жанболат Мамай Тоқаевтың бұл сөзі жер туралы даудың нүктесі емес, меншігіне өтпейтінін біз онсыз да жақсы білеміз. Заңда бұл көрсетілген, бірақ негізгі мәселе жер шетелдіктерге 25 жылға жалға беріледі деген бапта болып отыр. Жерді сатпаймыз дегеніне қарағанда, оны жалға беруге дайын болып отырған ғой биліктің дейді. Тоқаев саяси реформаны біртіндеп іске асыруымыз керек. 86 жылғы желтоқсан қаһармандарының азаматтық ерлігі жайлы лайықты бағасын қойып, жоспарлы түрде насихатталу керек, ашаршылық жайлы тарихи құжаттарды аса мұқият зерттеу керек деп жазады. Мақалада президент керек сөзін 18 рет, тиіс сөзін 11 рет пайдаланған екен. Журналист Сәкен Сыбанбай, сөйтетін уақыт келді, өйтетін шақ туды, бүйтетін кез жетті, әлдебір өтірікті өткізерде, қазақты әлденемен алдандырарда, жыл ауысқан сәттерде наразы көптің аптығын басу үшін ғана айтылатын осындай жаттанды сөздер жүйкеге тиіп бітті әбден. 30 жылдан бері бұны деген келіп болмайтын уақыт, туып бітпейтін шақ, жетіп тынбайтын кез деп деп жазады. Бүгінге осы Азаттықтың желідегі парақшаларына пікір жазып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.